Өтірікке жол жоқ. Ұлттық тестілеу орталығы мұғалімдер мен оқушылардың білімін жасанды интеллект көмегімен тексеруге ниетті. Жаңа жүйе туралы толығырақ цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Быйыл Қазақстанда электрондық тестілеу кезінде тыйым салынған заттарды автоматты түрде анықтайтын жүйе енгізу жоспарланып отыр. Егер тест тапсырушы кенеттен телефон, шпаргалка немесе құлақ қапты пайдаланғысы келсе, компьютер көру технологиясы есептеулі уақыт ішінде оларды таный алады. Оның бақылаушы адамнан айырмашылығы техниканы алдау әлде қайда қиынырақ. Ұлттық тестілеу орталығы бұл жаңа әдіс тест тапсырушылардың нақты білімін көрсетеді деген сенімде. Не секрет, что человек может устать. Экран алдында отырған адамның шаршап, көзі жұмылу қалыпты жағдай. Бірақ компьютер затты өзі анықтап, біздің операторларға қандай шешім қабылдау керектігін ұсынады. Егер адамның қолында смартфон, шпаргалка болса, жасанды интеллект автоматты түрде оны көріп, осындай тест тапсырушы шпаргалка қолданды деп журналға жазады. Және біздің операторға шешім қабылдауға тапсырма береді. Сонымен қатар мамандар ақылды технологиялардың көмегімен тестілеу кезінде тест тапсырушының орнына басқа адамды кіргізу үрдісімен күресуге ниетті. Өткен жылы басқалардың орнына кірген 200-ге жуық қазақстандық анықталды. Жасанды интеллектпен жабдықталған компьютер мұндай жағдайды 99% анықтайды деп күтіліп отыр. Бұл жаңашылдықтар тек іске қосылуға дайындалып жатқанда, ұлттық тестілеу орталығы мұғалімдердің білімін тексеру үшін толықтай электрондық тәсілге көшті. Национальный центр тестирования же в прошлом году. Ұлттық тестілеу орталығы өткен жылдан бастап электрондық тестілеуді өткізу үшін өзінің инфрақұрылымын дайындауға кірісті. Сондай-ақ біз жеке серіктесімізбен менің артымда орналасқан ситуациялық орталықтың жабдығын алдық. Ол дәл осы жерде ешқайда бармай тестілеудің өту барысын бақылауға және тестілеу кезін толық бақылауға мүмкіндік береді. Өткен жылы 70 мыңға жуық қазақстандық мұғалім біліктілігін растау үшін электрондық форматта өтініш берді. Порядок тестирования заключается в том, что... Тестілеудің тәртібі тест тапсыруға ниетті адамдардың барлығы аймақтық тестілеу орталығына келеді. Біздің елімізде олардың саны 21. Тестілеу залына кірер алдында олар тіркеу жүйесінен өтеді. Оның жеке сәйкестендіру нөмірі негізінде куәлікті оқитын және оған кездесу орналасуға мүмкіндік беретін арнайы жабдықтар бар. Бұл бір мектептің оқушыларының қатар отыруын болдырмайды. Осыдан кейін ол тестілеу орнына барып, жеке сәйкестендіру нөмірін енгізеді. Оның жеке сәйкестендіру нөмірін енгізу кезінде бағдарлама тест тапсырушының нұсқасын анықтайды және тестілеу басталады. Тест тапсырушы тест тапсырғаннан кейін жеке кабинетте ұпайын бірден көре алады. Деректер QR-кодпен қорғалған. Егер емтихан тапсырушы нәтижемен келіспесе, оған шағымдану үшін уақыт беріледі. Апелляциялық шағымды онлайн режимінде жолдауға болатындығы туралы шешім қабылданды. Әр сұрақтың астына неге бұл сұрақпен немесе жауаппен келіспеу себебін жазасыз. Ұлттық тестілеу орталығында апелляциялық комиссия жедел түрде оны қарап, жауап береді. Одан әрі жеке кабинетте тест тапсырушы оның апелляциялық сұрағының расталған немесе қабылданбағанын көреді. Электрондық тестілеуге көшу нәтижесінде ұлттық тестілеу орталығы 400 миллион теңгеден аса қаражатты үнемдеді. Жасыратыны жоқ, қағаз жүзінде тестілеу жүргізу үшін біз жоғары оқу орындарының өкілдерін тартамыз. Олардың қатысуы жол жүру және қонақ үй сынды әртүрлі шығындарға жол ашады. Электрондық форматқа ауысудың арқасында қағаз да үнемделеді. Біздің орталық жұмыс барысында пайдаланатын қағаз шығару үшін бір жыл ішінде 1770 ағаш кесілді. Сонымен қатар осы айдың аяғында тестілеу үшін қашықтықтан тіркеуді енгізу жоспарланып отыр. Нәтижесінде мұғалімдерге бұдан былай тестілеу орталықтарына келіп, өтініш берудің қажеті болмайды. Цифрландыру біздің өмірімізге белсенденіп келеді. Ол тез дамуға мүмкіндік береді. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.